Есіл ауданындағы Покровка ауылында қазақ күресінен жасөспірімдер арасында грек-рим күресі бойынша спорт шеберіне үміткер Жаудат Шоткинді еске алу турнирі өтті. Облыстық турнирдің ашылу салтанатына марқұмның жақындары мен аудан әкімі қатысты. Медет Оспанов жас палуандарға сәттілік тілеп, балаларды салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Ашылу салтанатынан кейін білекті әрі жүректі балалар боз кілемге шықты. Ортада 38 келі салмақ дәрежесіндегі Шалақындық және Жұмабаевты қос палуан бақ сынасуда. Екеуінің жастары да, шама шарықтары да бірдей. Тек Ерлан Қатыран техникалық тұрғыда басым. Жиі әдіс жасауының арқасында Шалақын ауданының өрені жеңіске жетті. Қарсыласым Мағжан Жұмабаев ауданынан болды. Мен оны спинг әдісімен тазағыдан. Қарсыластар жақсы дайындалып келген. Мен жаттығып жүргеніме 3 жылдай болды. Бәсекенің қызу болғаны соншалық жеңіліс тапқан кей палуандар көздеріне жас алып жатты. 42 келі салмақ дәрежесіндегі мына қос спортшы Есіл және Тимирязев аудандарының намысын қорғауда. Екеуінің жолы бірінші айналымда түйісті. Палуандарға жаттықтырушылары мен достары жан-жақтан кеңес беруде. Ақылды есілдік Ерасыл Мұхамади ұтымды пайдаланды. Ол жеңімпаз. Тазаға қадап атқам. Сосын білмеймін, аяғымен нет қалды, тек қалды да, жадыойға түсті. Қазақ күресін таңдаған себебім. Басқа спортта маған ыңғайым болмады. Сосын осы қазақ күресін ыңғай болған соң, осы қазақ күресін таңдағам. Жаудат Шоткинді еске алу турнирі өңіріміздің 100-ге жуық палуанның басын қосты. Бір кездері боз кілемде қарсылас шыдатпаған чемпиондарды тәрбиелеген марқұмның құрметіне жарыс осымен 33-ші рет ұйымдастырылып отыр. Ол кісі Есіл ауданының құрмет азаматы. Осы спорт саласында балалар жасөспірімдердің арасында Дюшаның директор школы болған. 44 жыл осы жерде жұмыс істеген. СССР кезінде кандидат мастер спорта, жаттықтырушы. Осында Есіл ауданында неше түрлі спортсмендерді тәрбиеледі, өсірді, жеткізді. Бізде Азия чемпиондары болды, сол кісінің оқушылары бәрі. Дода соңында жеңімпаздарға кубок, медаль мен ақшалай сыйлық табыс етілді. Гүлден Сембаева, Қазбек Арықбаев, МТРК.